өте пәленші орында қайда бізсің байлықтарымыз 30 жыл болды. Со байлыққа неге бір завод сап бермейді? Неге анау шетелден замықтар алады пәлен триллиардтарға? Замықтан бір бәле түсіне ма өзі адам? Замықты не үшін алатын біле ма өзі? Замықты ата-бабадан қалған егелері алмай ма бірінен? Замықты алып триллиардқа алады да оны бұзып тастап бір үй салады ма? Қазір информацияның заманы бәрі шығып тұр. Тема қойсаң Google-ға шыға береді доказына. Не доказына болса соттайды авторский правамен. Бәле жапты деп айтпаңдар. Келеді де суретке түсіре кетеді. Жап-жас қыздар балдарды ана адам өлтірген жерлерге апарып көмет. Олар қандай сезімде болады? Қазақтың жап-жас қыздар балдарын қамадыңдар кеше. Жердің тесігіне кіріп кетпейсіңдер ма? Оларды жап-жас шындықты айтып шыққан, шырылдаған жап-жас кішкентай қыздар балдарды қамағанша. Не деген сұмдық? Бұл жер елде президент, депутат дегенде қайда жап-жас қыздар балдарды, ана аналарды қамалатқан? Не деген масқара? Мен жердің бетінде сонда істесем жүре алмас едім. Тесікке кіріп өзімді өзім өлтіре салатын едім. Масқара ғой мынау, масқара. Ата бабадан қалған байлыққа еге болу керек. Жалаң аяқ жүрсе де қазақтың баласы жүрсін. Тумаңдар деп қояды, асырай алмасаң тусын. Ата бабамыз бізге қалдырған бұл жерді. Қазақтың балдары жүрсін бұл қазақтың жерінде. Байлығына да қазақтың балдары еге болсын. Қазақстандықтар. Біздің өміріміз Қытайға қарап қалды ма не сонда? Дамығандығымыз қайда біздің? Неге өзімізден ана вилла ала бергенше өзімізге өзіміз неге завод салмаймыз? Жетеді бізде байлық. Барлық ана химияның элементтерінің бәрі бар бізде. Астыда үстіде байлық қой. Саламыз өзіміз, ешкімнің керек жоқ. Ана қарыз Қазақстан пәлемен қарыз екен деді. Оны халық алған жоқ, халыққа жұмсаған жоқ оны. Халық өзінің налогымен өз күнін өз көріп отыр. Алады да қарызды, барып шетелден замық алады. Бәрі біліп отыр соны, неге үндемейді?